Бәріне сәлем менің құрбыларым. Жігіт пен ара қатынас деген нәрселер әрине күшті. Бұл жасырмай айта берейік, біз бәріміз талпынатын негізгі нәрсе. Сенің жаныңда әрдайым біреу бар. Сен сол біреуді жақсы көресің. Ал сол біреу сені жақсы көреді. Ол біреу сені ең қиын сәтіңде де қолдайды. Сен ол біреуге сүйене аласың. Бірақ әр медальдің екі жағы болады. Тура солай ара қатынаста да ұнамайтын нәрселер болып жатады. Және бүгін мен олар жайлы айтып беремін. Сендермен әрдайым мен сүйікті интернет достарың Санжар Айдар. Және бұл жігітпен жүрудегі 16 кемшілік видеосы. Дайынсың ба? Онда кеттік. Бірінші, онымен әрдайым сөйлесуің керек. Сен жүріп жатқан жігітіңді игнор жасай алмайсың. Бұл бір түрлі ғой, бірақ кейде телефоныңды бір күнге болсын өшіре тұрғың келеді. Екінші, олар кейде бірінші пункттің бар екендігін ұмытып жатады. Әсіресе сен сүйіктісі бар адамды жолықтырып қалсаң, оның саған уақыты болмай кетуі мүмкін. Үшінші, бұл арзан емес, ара қатынас қымбат тұрады. Қарапайым мерекелік сыйлықтарды да есептесекші. Одан бөлек туған күн, жаңа жыл, 7 мамыр, тағы жыл сайынғы мерейтойлар да бар. Төртінші, оның көңіл күйінің болмай қалғаны саған да жоғып кетеді. Бұл махаббат қой, бірақ кейде осы нәрсе шынымен ашуға тиеді. Бесінші, ол қатты ашуланып кетіп, өзін есі дұрыс емес сияқты ұстап кеткен кезде алдымен сабағандыз. Сол кезде сөйлесеміз. Жарай ма? Алтыншы, онымен болмай қалған майда шүйделер үшін де ұрысасың. Бұдан қашып кету мүмкін емес. Жетінші, саған оның достары ұнамаса да олармен сөйлесу керексің, және онымен еш нәрсе істей алмайсың. Сегізінші, сен өзің жақтыртпайтын нәрселеріңді істеу керексің, оларды істегің келмесе де, және жігітке оның хоббиін ұнатпайтынын ешқашан мойындай алмапсың да. Видеоларым саған пайдалы болып жатқаны өте қатты қуаныштымын. Сол үшін дәл қазір лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа. Ал біз жалғастырамыз. Тоғызыншы, оны өз жоспарларында ескеру керексің. Сен өз жігітіңсіз еш нәрсе де жасай алмайсың. Оныншы, кейде сен өзің қалғың келеді, оны мойындау өте қиын. 11-ші, оның әзілдері саған күлкілі болуы керек. Мына нәрсе күлкілі ма сонда? 12-ші, ол кейде тым дөрекі және оны күшті деп санайды. 13-ші, сен кейде жігітіңмен сүйіскің келмейді, ал ол болса соған ренжиді. Бірақ сен шынымен қаламайсың ғой. 14-ші, сен өз достарыңмен аз уақыт өткізесің, және бұл факт. 15-ші, кейде ол сені жалықтырып жібереді, сен оны да тура солай. 16-ші, ол сенің жүрегіңді оп-оңай сындырып кете алады, және бұл ең қорқыныштысы. Ал бүгінге осы бұл тақырып жайында көбірек ақпарат білген келсе, дәл қазір менің төмендегі инстаграмыма кірсең болады. Жеке сұрағың болса, онда комментарийге жаз. Мен міндетті түрде оқып жауап беремін. Сенімен бүгін болған мен Санжар Айдар. Келесі видеоларда көріскенше.